Қайырлы күн, құрметті оқушылар! Сіздермен бүгін 2-ші сыныптың 19-ші сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы – разрядтан аттап, ауызша қосу және азайту тәсілдері. Бірінші есеп – сандарды қосу және азайту тәсілдерін түсіндір, қай есептеу тәсілі тиімді. 35-ке 8-ді қосайық. Бұл жерде екі тәсілі көрініп тұр. Бірінші тәсілінде 35 деген санды 40-қа келтіру үшін 8 деген санды 5 пен 3-тің қосындысы қылып аламыз. Сонда бірінші 35-ке 5-ті қосамыз, одан кейін 3-ті қосамыз. Сонда 40-қа 3-ті қосамыз, 43 болады. Екінші тәсілінде 35 деген санды 30 бен 5-тің қосындысы қылып аламыз. Сонда бірінші 30-дың өзін жазып, одан кейін 5-ге 8-ді қосамыз. Сонда 13 болады, 30-ға 13-ті қоссам 43 болады. Екі тәсілмен шығарсақ та екеуінің жауабы бірдей болады. Енді 43-тен 8-ді азайтудың екі тәсіліне қарайық. Бірінші тәсілі бойынша 43 деген санды 40-қа келтіру керек. Ол үшін 8 деген санды 3 пен 5-тің қосындысы деп аламыз. Сонда бірінші 43-тен 3-ті азайтып, одан кейін 5-ті азайтамыз. 43-тен 3-ті азайтсам 40 болады, одан 5-ті азайтсам 35 болады. Енді екінші тәсілі бойынша 43 деген санды 30 бен 13-тің қосындысы деп аламыз. Бірінші 13-тен 8-ді азайтамыз. Сонда 5 болады. Одан кейін 30-ға осы 5-ті қосу керек, 35 болады. Екі тәсілі бойынша да бірдей жауап шығады. Енді екінші есеп, сандарды қосу және азайту тәсілдерін түсіндір, қай есептеу тәсілі тиімді. Бірінші тәсіл бойынша 39-ға 54-ті қосқан кезде 39 деген санды 30 бен 9-дың қосындысы деп аламыз. Одан кейін 54-ті 50 мен 4-тің қосындысы деп аламыз. Бірінші 10-ққа 10-ты қосамыз, сонда 30-ға 50-ті қосамыз, 80 болады. Одан кейін 1-ке 1-ті қосамыз, 9-ға 4-ті қоссақ 13 болады. Одан кейін 80-ге 13-ті қосамыз, 93 болады. Ал екінші тәсілінде екінші санды, яғни 54-ті 50 мен 4-тің қосындысы деп алып, одан кейін бірінші санға сол 50-ті қосып аламыз, одан кейін 4-ті қосамыз. Сонда 39-ға 50-ті қоссам 89, оған 4-ті қоссам 93 болады. Менің ойымша бірінші тәсілі тиімді сияқты, ал сіздерге қалай? Енді азайтуды орындайық. 93-тен 39-ды азайту керек. 93 деген санды 90 мен 3-тің қосындысы деп алған, бірақ бұл кітап бойынша қате болып тұр. 80 мен 13-тің қосындысы деп аламыз. Ал 39-ды 30 бен 9-тың қосындысы деп аламыз. Сонда 80-нен бірінші 30-ды азайтамыз, одан кейін 13-тен 9-ды азайтамыз. 80-нен 30-ды азайтсам 50 болады, 13-тен 9-ды азайтсам 4 болады. Екеуін қосатын болсам 54 болады. Енді екінші тәсілі бойынша бірінші 39 деген санды 30 бен 9-ның қосындысы деп аламыз. Сонда бірінші 93-тен 30-ды азайтып, одан 9-ды азайтам. 93-тен 30-ды азайтсам 63 болады, одан 9-ды азайтсам 54 болады. Сонда 93-тен 39-ды азайтсақ 54 болады. Енді үшінші есеп, өрнектердің мәнін әр түрлі тәсілмен есепте. 69-ға 25-ті қосайық. 69 деген санды 60 пен 9-тың қосындысы деп аламыз. Ал 25-ті 20 мен 5-тің қосындысы деп аламыз. Бірінші, 60-қа 20-ны қосып алайық. Одан кейін 9-ға 5-ті қосамыз. 60-қа 20-ны қоссам 80 болады. Ал 9-ға 5-ті қоссам 14 болады. 80-ге 14-ті қоссам 94 болады. Екінші тәсілі бойынша 25-ті 20 мен 5-тің қосындысы деп аламыз. Бірінші 69-ға 20-ны қосып алайық. Одан кейін 5-ті қосамыз. 69-ға 20-ны қоссам 89 болады.
оған 5-ті қосамын. Сонда 94 болады. Енді екінші есепте 37-ден 9-ды азайту керек. Бірінші, 37 деген санды 30-ға келтіріп алайық. Сонда 9-ды 7 мен 2-нің қосындысы деп аламыз. Олай болса, бірінші, 37-ден 7-ні азайтып аламын. Одан кейін 2-ні азайтамын. 37-ден 7-ні азайтсам 30 болады, одан 2-ні азайтсам 28 болады. Ал екінші тәсілінде 37 деген санды 20 мен 17-нің қосындысы деп аламыз. Бірінші, 20-ның өзін жазып, одан кейін 17-ден 9-ды азайтамыз. Сонда 20 қосу, 17-ден 9-ды азайтсам 8 болады. 20-ға 8-ді қосамын, 28 болады. Енді 92-ден 37-ні азайту керек. 92 деген санды 80 мен 12-нің қосындысы деп аламыз. Ал 37-ні 30 бен 7-нің қосындысы деп аламыз. Бірінші, 80-нен 30 азайтайық. Одан кейін 12-ден 7-ні азайтамыз. Сексеннен 30-ды азайтсам, 50 болады. Ал 12-ден 7-ні азайтсам, 5 болады. 50-ге 5-ті қоссам, 55 болады. Енді екінші тәсілі бойынша 37-ні 30 бен 7-нің қосындысы деп аламыз. Бірінші, 92-ден 30-ды азайтып алайық. Одан кейін 7-ні азайтамыз. 92-ден 30-ды азайтсам, 62 болады. Одан 7-ні азайтсам 55 болады. Енді 58-ден 29-ды азайту керек. 58 деген санды 40 пен 18-нің қосындысы деп аламыз. Ал 29-ды 20 мен 9-ның қосындысы деп аламыз. Бірінші, 40-тан 20-ны азайтайық. Одан кейін 18-ден 9-ды азайтамыз. Қырықтан 20-ны азайтсам 20 болады. 18-ден 9-ды азайтсам 9 болады. 20-ға 9-ды қосамын 29 болады. Енді екінші тәсілі бойынша 29 деген санды 20 мен 9-дың қосындысы деп аламыз. Бірінші, 58-ден 20-ны азайтып алайық. Одан кейін 9-ды азайтамыз. 58-ден 20-ны азайтсам, 38 болады. Одан 9-ды азайтсам, 29 болады. Енді 56-ға 8-ді қосу керек. 56-ны 60-ға келтіріп алайық. Ол үшін 8-ді 4 пен 4-тің қосындысы деп аламыз. Сонда бірінші 56-ға 4-ті қосамыз. Одан кейін тағы бір 4-ті қосамыз. 56-ға 4-ті қоссам 60 болады. Оған 4-ті қоссам 64 болады. Енді екінші тәсілі бойынша 56 деген санды 50 мен 6-ның қосындысы деп аламыз. 50-дің өзін жазып, оған 6 мен 8-ді қосамыз. Сонда 6-ға 8-ді қоссам 14 болады. 50-ге 14-ті қоссам 64 болады. Енді 72-ге 9-ды қосайық. 72, 70 пен 2-нің қосындысы. Сонда бірінші, 70-тің өзін жазып, 2-ге 9-ды қосып аламыз. Сонда 70 қосу 11 болады. Ал бұл 81 болады. Енді 72 деген санды 80-ге келтіріп алу керек. Ол үшін 9 деген санды 8 пен 1-дің қосындысы деп аламыз. Олай болса,
72-ге бірінші 8-ді қосып, одан кейін 1-ді қосамыз. 72-ге 8-ді қоссам 80 болады, оған 1-ді қоссам 81 болады. Енді 4-ші есеп есептемей-ақ салыстыр. Салыстырудың екі жағында да 47 деген сан бар. Оның біреуіне 34-ті, біреуіне 37-ні қосып тұр. Әрине, 37-ні қосқан жақ үлкен болады. Одан кейінгі салыстырудың екі жағында да 53 деген сан бар. Оның біреуінен 15-ті, біреуінен 14-ті азайтып жатыр. Әрине, аз санды азайтқан жағымыз үлкен болады. Келесі салыстыруда екі жағында да 39 бар. Біреуінен 27-ні, біреуінен 25-ті азайтып жатырық. Сонда 25-ті азайтқан жағымыз үлкен болады. Себебі ол азия, аз санды азайтсақ көп сан қалады. Келесі салыстыруда екі жағында да 39 бар. Біреуіне 27-ні, біреуіне 25-ті қосып жатырмыз. Сонда 27-ні қосқан жақ үлкен болады. Енді 5-ші есеп есептерді шығар. А нұсқасы: әкем 35 жаста, ал анам 30 жаста. Әкем анамнан неше жас үлкен? Сонда 35-тен 30-ты азайту керекпіз. Бірінші 35 деген санды 30 бен 5-тің қосындысы деп аламыз. Одан кейін 30-дан 30-ты азайтып аламын. Және оған 5-ті қосамын. 30-дан 30-ты азайтсам 0 болады. Оған 5-ті қоссам 5 болады. Сонда әкем анамнан 5 жас үлкен екен. Енді әй есебі 5 жыл бұрын мөлдір 3 жаста еді. 7 жылдан кейін ол неше жаста болады? Өтіп кеткен 5 жылды 3 жасқа қосайық. Және 7 жылдан кейін, сонда бұл қазір 8 жаста болып тұр, ал 7 жылдан кейін 15 жаста болады. Олай болса жауабы 7 жылдан кейін 15 жаста болады. Енді 6-ші есеп бір-бірімен өз ара байланысты өрнектер жұбын тап. Мысал ретінде 27 қосу 4 деген өрнекті 31 азайту 4 деген өрнекпен байланыстырып қойған е? Енді неге байланыстырған? Себебі 27-ге 4-ті қосқанда 31 шығады. Ал 31-ден қайтадан 4-ті азайтқанда сол бастапқы 27 шығады. Сонда бұл екі өрнек бір-бірімен байланысты екен. Енді біз келесі өрнектерді анықтайық. 67-ге 17-ні қосқанда 84 болады. Міне, 84 болады. Енді біз 84 азайту 17 деген өрнекті тауып аламыз да, екеуін байланыстырамыз. Одан кейін 48-ге 6-ны қоссақ 54 болады. Енді бізге 54 азайту 6 деген өрнек керек. Міне, екеуін байланыстырамыз. Сонда 48-ге 6-ны қоссам 54, 54-тен 6-ны азайтсам 48 болады. Одан кейін 36-ға 29-ды қосу деген өрнекті алайық. Ол жерден 65 деген мән шығады. Енді біз 65 азайту 29 деген өрнекпен байланыстыру керекпіз. Сонда 65-тен 29-ды азайтсақ 36 шығады. Және 78-ге 13-ті қосу деген өрнекті таңдап, оны 91 азайту 13 деген өрнекпен байланыстырамыз. Себебі 78-ге 13-ті қоссақ 91 болады, 91-ден 13-ті азайтсақ 78 болады. Енді 7-ші есеп мысалдарды шығар. 39-ға 4-ті қосу керек. 39-ды 40-қа келтіріп аламыз. Ол үшін 4-ті 1-мен 3-тің қосындысы деп жазамыз. Сонда 39-ға 1-ді қосып, одан кейін 3-ті қосамыз.
39-ға 1-ді қоссам, 40 болады. 40-қа 3-ті қоссам, 43 болады. Енді 56-ға 7-ні қосу керек. 56 деген санды 60-қа келтіреміз. Сонда 7 4 пен 3-тің қосындысы болады. Бірінші 56-ға 4-ті қосамын, оған сосын 3-ті қосамын. 56-ға 4-ті қоссам 60 болады, оған 3-ті қоссам 63 болады. Енді 74-тен 49-ды азайту керек. 74 деген сан 60 пен 14-тің қосындысы. Ал 49 40 пен 9-тың қосындысы. Бірінші 60-тан 40-ты азайтамын. Оған қосамын да 14-тен 9-ды азайтамын. 60-тан 40-ты азайтсам 20 болады. 14-тен 9-ды азайтсам 5 болады. 20-ға 5-ті қоссам 25 болады. Енді 25-тен 17-ні азайтамыз. 25 10 мен 15-тің қосындысы. Ал 17 10 мен 7-нің қосындысы. Бірінші 10-нан 10-ды азайтып аламыз. Одан кейін 15-тен 7-ні азайтамыз. 10-нан 10-ды азайтсам 0 болады. 15-тен 7-ні азайтсам 8 болады. 0-ге 8-ді қоссам 8 болады. Енді 34-тен 9-ды азайтайық. 34 деген санды 20 мен 14-тің қосындысы деп аламын. 20-ның өзін жазып 14-тен 9-ды азайтамын. Сонда 20 қосу 5 болады. Ал бұл 25 болады. Енді 83 деген санды 70 пен 13-тің қосындысы деп аламын. 70-тің өзін жазып 13-тен 6-ны азайтамын. Сонда 13-тен 6-ны азайтсам 7 болады, 70-ке 7-ні қосамын. 77 болады. Енді 35-ке 47-ні қосу керек. 35 30 пен 5-тің қосындысы. Ал 47 40 пен 7-нің қосындысы. Бірінші 30-ға 40-ты қосамын. Одан кейін 5-ке 7-ні қосамын. 30-ға 40-ты қоссам 70 болады. 5-ке 7-ні қоссам 12 болады. 70-ке 12-ні қоссам 82 болады. Енді 72-ге 19-ды қосу керек. 72 70 пен 2-нің қосындысы. 19 10 мен 9-тың қосындысы. Бірінші 70-ке 10-ды қосып аламын. Одан кейін 2-ге 9-ды қосамын. 70-ке 10-ды қоссам 80 болады. Ал 2-ге 9-ды қоссам 11 болады. 80-ге 11-ді қоссам 91 болады. Енді 8-ші есеп, кел ойнайық. Фигураларды мынадай ретпен орналастыр. Шаршылар, үш бұрыштар, дөңгелектер және сопақша. Әрбір екінші әріп дауысты дыбыс болуы керек. Қандай сөз шықты? Бірінші шаршыларды орналастырайық. Б деген шаршы бар және У деген шаршы бар. Олай болса, Б әрдайым дауыссыз бірінші жазылады. Себебі, екінші әріп бізде дауысты дыбыс болады деп айтылып тұр. Сонда У бұл кезде дауыстыға айналып кетеді. Сіздер білесіздер, У деген әріп әрі дауысты болады, әрі дауыссыз болады. Енді үш бұрыштарды орналастырайық. Бірінші, дауыссыз дыбысқа байланысты Р деген әріпті қоямыз. Одан кейін, үш бұрышта тағы А деген әріп бар. Сонда А-ны жазамыз. Енді дөңгелектер. Бірінші, Б-ны қоямыз. Одан кейін, А-ны қоямыз. Ең соңынан, сопақша, И-ді қоямыз.
Сонда айтылған ретпен орналастырған кезде бурабай деген сөз шықты. Міне достар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақтарды көру үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау саламатта болыңыздар.